Шымкентте күйеуінің қолынан көз жұмды деген келіншектің анасы әділдік іздейді. Жыл басынан бері 50 мыңнан астам қыз келіншек полицияға шағымданған. Тұрмыстағы зорлық-зомбылықтан Қазақстанда жылына 80 әйел көз жұмады. Бұл 5 жыл бұрынғы қылмыстық құқық бұзушылықтан 7%-ке ғана аз. Бас прокуратура өкілдері көрсеткіш бұдан да көп екенін мойындайды. Құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызда соңғы 3 жылда осы отбасындағы зорлық-зомбылықтан қайтыс болған әйелдердің тізімі. Өкінішке қарай бұл қаралы тізім әлі жалғасып жатыр. Отбасындағы зорлық-зомбылық неге тиылмай келеді? Жыл сайын неге 80 адам осы жағдайдан опат болады? Дәп осы отбасындағы зорлық-зомбылықтың, шаңырақтағы шаттықтың кетуіне, жанжалдың себебі екені белгілі. Дәл осы мәселеге түп тамырмен балта шабу қаншалықты мүмкін? Бүгін ашық алаңда осы мәселеге үңіліп көрмекпіз. Ассаламу алейкум. Амансыздар ма? Студиямызға қош келдіңіздер. Өздеріңізді таныстырып өтсем, Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің аға инспекторы Ақмарал Серікбаева. Психолог Ержан Мырзабаев және заңгер Аржан Сәдуақас, әлеуметтанушы Жаннұр Ділдәбаева. Біздің қоғам соңғы кездері, әсіресе соңғы кездері осы отбасындағы зорлық-зомбылық жанжал мәселесіне барынша қарсы тұруға тырысып келе жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев та өзінің былтырғы жолдауында да, биылғы Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында да осы мәселеге айрықша тоқталған еді. Мен кішкентай ғана бір үзіндісін оқып бергім келеді. Мұндай қылмыстардың алдын алып, жолын кесу үшін менің тапсырмаммен нақты шаралар қабылдануда әйелдер мен балаларға жасалған зорлық-зомбылыққа қатысты қылмыстарды тергеумен әйел тергеушілер айналысатын болды. Сондай-ақ ішкі істер органдарында әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғаумен шұғылданатын мамандар штаты қалпына келтіріліп, олардың құзыреті күшейтілді. Біз мұнымен шектелген жоқпыз. Былтыр отбасындағы тұрмыстық құқық бұзушылықпен күрес тәсілдерін қайта қарадық. Бірінші шілдеден бастап полиция жәбірленушінің шағымын емес, қылмыстың анықталуын негізге алып, қылмыстық істі тергеуге көшті. Ақмарал ханым, сізден бастағымыз келіп тұр әңгімемізді. Бірінші шілдеден бастап не өзгерді? Құқық бұзушылықты анықтау артты ма? Сәлеметсіздер ме? Иә, өткен жылдың бірінші шілдесінен бастап жалпы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға қатысты жаңа заң күшіне енген. Ол заңдағы ең бірінші нормаға тоқтала кететін болсақ, ол жерде арыз жазу сипатынан біз бірінші шілдеден бастап анықтау сипатына көштік. Яғни бірінші шілдеден бастап полицияға ешкімнің арызы керек емес. Кез келген тұрмыстық зорлық-зомбылық саласындағы құқық бұзушылықтың жасалу фактісі бойынша бірден әкімшілік іс қозғалып жатыр. Егер нәтижелерін айта кететін болсам, 2023 жылдың екінші жартысында, яғни заң күшіне енген бірінші шілдеден бастап, аяғына дейін, егер де біз оған дейін, бірінші шілдеге дейін жәбірленушілердің арыз жазуынан бас тартуына байланысты, 60%-дан астамына ешқандай шара қолдана алмай келдік. Яғни сол құқық бұзушылардың алдында полицияның қолы байлаулы болды. Себебі заң бойынша арыз жазбаса біз... Отбасында зорлық-зомбылық жасайды, қолын жұмсайды, бірақ арыз жазылмайды. Арыз жазбаса біз ешқандай шара қолдана алмай келдік. Жаңа заң бойынша бірінші шілдеден бастап барлық жасалған фактілер бойынша әкімшілік іс қозғалып тиісті шаралар қабылданды. Егер де сандық мәліметтерді келтіре кететін болса, соңғы екінші жартыс жылдығында, 23 жылдың яғни 6 айда біз келіп түскен барлық қоңыраулардың, өтініштердің, ақпараттардың 97%-на әкімшілік іс қозғадық. Енді қалған 3%-ы шешім шығарылмай қалған 3%-ы олар азаматтық қатынастар саласындағы даулар. Реттелді. Иә. Дәл қазір статистика жүргізеді ма? Кешіресіз, айтып жатқан сан цифрлар келтірдіңіз ғой. Бір қылмыскер қанша рет қайта-қайта отбасылық тұрмыстық зорлық бойынша шағым жазады? Қанша процент қайталанады? Рецидивтізде қанша процент? Яғни біз жалпы 2023 жылдың қорытындысы бойынша еліміз бойынша 99 мыңнан астам хабарламалар мен өтініштер қоңыраулар келіп түсті, иә? 99 мыңнан астам. Еліміз бойынша жалпы 17-ші адам зорлық-зомбылыққа баратын болып тұр ғой бізде. Жалпы еліміз бойынша жалпы бізде 100 мыңнан бұрынғы жылдардың егер статистикасын айтатын болсақ, 100 мыңнан астам бізге қоңыраулар мен өтініштер келіп түсетін. 2023 жылдың қорытындысы бойынша 99 026
арыздар мен өтініштер тіркелді. Егер оны 22 жылдың қорытындысымен салыстыратын болсақ, 14% төмендеді. 22 жылы 115526 арыздар мен өтініштер тіркелген. Жоқ, қайталану фактісі қаншалықты? Ал қайталану фактісі жаңағы 99 000-ның 12% қайталану фактісі. Егер де біз жаңа заң күшіне енгеннен кейінгі статистиканы айтатын болсақ, жаңағы 2023 жылдың екінші жартысында 50 000-ға жуық арыздар мен шағымдар келіп түсті жаңа заң бойынша қараған кезімізде. Солардың ішінде 912-сі қайталанған фактілер. Бізде ондай да статистика жүрледі. Бізде тұрмыстық зорлық-зомбылықтың бірнеше түр бар екені белгілі. Ол физикалық қана емес, эмоционалдық, психологиялық, оған қоса экономикалық, сексуалдық да зорлық-зомбылық түрлері бар. Әрқайсысы жеке тоқталып шы? Әрқайсысының бізде статистикасы қалай жүргізіледі? Жұдырғы жұмыста физикалық зорлық-зомбылық ол тек қана күш көрсету ғана емес, ұрып тебу ғана емес. Ол сонымен қатар бізде психологиялық эмоционалдық болуы мүмкін, намысына тию, кемсіту, ол адамды келемеждеу. Оған қоса бізде сексуалдық бар. Ол еркінен тыс адамды мәжбүрлеу. Бізде көп айтылмайтын тақырыптардың бірі ерлі-зайыптының арасында ондай жағдайдың жыныстық бопсалаудың, жыныстық зорлық-зомбылықтың қаншалықты болатынын ол мүлде айтылмайтын тақырыптардың бірі болып табылады. Интимдік партнердан қандай зорлық-зомбылық болатыны да көп айтыла бермейтін тақырып. Оған қоса бізде экономикалық, финансовый, қаржылық зорлық-зомбылық түрі бар. Ол сізді мүлде жұмысқа шығуыңызға рұқсат бермеуі, сіздің әр айлығыңызды немесе алып, енелер алып қоюы мүмкін, күйелер алып қоюы мүмкін, оны алып өзі жоспарлауы, немесе әр бір берген 10 000 теңгесінің 5 теңгесі қайда кетті, 3 теңгесі қайда кетті деп, осылай системдік түрде, жүйелі түрде жаңағыдай экономикалық зәбір көрсету, бұл, то есть зорлық-зомбылық дегеніміз ол тек ұру емес, ол тек тебу емес. Заңнамада бар ма бұл зорлық түрлері? Заңнамада бар. Бірақ психологиялық зорлық көрсететін үшін 25 сутка қамақ қою мүмкін. Теориялық тұрғыда кез келген. Қалай оны дәлелдейді? Зорлық-зомбылық профилактикасы туралы заңда қарастырылған. Ержан мырза, сізден отбасылармен тікелей жұмыс істеп жүрген адамсыз, сіз қалай білмейсіз бұл мәселелерді? Мен заң жүзінен сұрап жатырмын. Заң жүзінен қалай жасалынатынын. Отбасындағы зорлық-зомбылыққа 4 түрі кіретін болады. Бірінші физикалық зорлық-зомбылық, психологиялық зорлық-зомбылық, жаңағы сексуалдық зорлық-зомбылық. Және экономика. Кибер харасмент бар. Бізде кибер интернетте қазір зорлық-зомбылық та бізге площадка берді, виртуальный мир деген, площадканы берді, алаңды берді. Бізде енді сол жақта қайтадан зорлық-зомбылықтың түрлерін барлығы түрленіп, интернетте бізде буллинг та бар, интернетте бізде сенің ашық киімдегі суреттеріңді саламын деп қорқыту. Бізде зорлық-зомбылықтың түрі отбасына кірмейді ғой ол. Отбасындағы зорлық-зомбылық. Неге интимдік, сіздің интимдік немесе бұрында ажырасып кеткен күйеуіңіз? Күйеуіңіз сізге айтуы мүмкін, мен сенің суреттеріңді, менімен бірге болған суреттеріңді, немесе ашық киінген киімсіз суреттеріңді саламын деп оны бопсалауы мүмкін ғой. Бұл бұрында қарым қатынаста болған адамдар. Ондай жағдайлар бізде бар. Қалай? Мысалға өзінің әйеліне немесе де сожитель деп айтамыз ғой, бірге тұратын некесіз. Азаматтық неке. Азаматтық неке емес, бұл бірге тұратын деп айтайық. Жоқ, біз оларды араластырмайық менің ойымша. Ол кім кіммен тұрып жатыр, қайда тұрып жатыр, не істеп жатыр, оның былай айтқанда шегі жоқ қой. Ал отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылық бұл күйеу мен әйел арасындағы мәселе. Жоқ, заң бойынша тек күйеу мен әйел арасында емес. Отбасылық тұрмыстық қатынастар саласына барлық жақын туыстар, бірге тұратындар, бұрын ерлі зайыпты болғандар, ажырасқандар, және бірге тұрғандар да кіреді. Бірге тұратын адамдар барлығы жатады. Екі күнде бір адамдар ауыстырып тұра берсе, ол да тұрмыс отбасы болар ма? Заңсыз бірге тұратын, енді ауызекі сөйлеу тілінде айтылып кеткен ғой, сожитель дейді ғой. Сол сожительді отбасы тұрмыстық қатынастар саласындағы қатынастарға жатады. Олар бейтаныс адамдар емес қой, олардың арасында әлеуметтік қарым қатынас бар. Жаңыл ханым, сіздің айтып жатқан жаңағы әлеуметтік желіге сіздің жаңағы жалаңаш суреттеріңізді саламын деп жатқан, ол жерде қылмыстық құрам бар. Ондай фактілер егер орын алып арыз түссе, міндетті түрде қылмыстық іс қозғалады. Иә, бұл шантаж бір. Мынау айтты 90 күйеуі мен әйелінің арасында болған болсын, немесе ерлі зайыпты емес, сожитель емес бөтен адамдардың арасында болған оқиға болса да, онда қылмыстық құрам бар, міндетті түрде қылмыстық іс қозғалады. Тек ол факті анықталып арыз жазылған күнде. Менің ойымша, біз жалпы тұрмыстық зорлық-зомбылықты қай түрмен күресеміз? Бірінші қай түрімен күресеміз, күресуіміз керек. Қою үшін статистиканы соған сай бөлу керек. Мысалы 99 000 тұрмыстық зорлық-зомбылық шағым болған екен, бұл өте үлкен.
соның бір жіліктеу бар ма бөлінгені? Мынау ұрды, мынау психологиялық, мынау экономикалық, мынау жыныстық деген сияқты. Айтып кетейін, 80%-дан астамы физикалық зорлық-зомбылық. Яғни, демек, бізде қазір бірінші орында шешуіміз керек мәселе физикалық зорлық-зомбылық. Осы бір сағат уақыт бар, асықпай бәрін талқылайық. Жаңағы айтып тұрған төрт зорлық-зомбылықтың, мысалға экономикалық та, сексуалдық та, одан кейін психологиялық та зорлық-зомбылық, солар жасалғаннан кейін әкеліп соғат, физикалық зорлық-зомбылыққа әкеліп соғат. Сондықтан ең соңында аяқталуы физикалық зорлық-зомбылықпен аяқталған болғандықтан бізге келіп тіркелетін фактілер жаңа 80%-дан астамы. Бәрі бірге жүреді дейсіз ғой, бірі жеке-жеке емес. 80%-дан астамы физикалық зорлық-зомбылық болады. Өйткені психологиялық тұрғыдан ұзақ уақыт қысымға көніп жүріп, көніп әптен бір күні оның да шыдамы таусылады, одан кейін қарсы шығады, сосын қол жұмсалады. Міндетті түрде кез келген зорлық-зомбылықтың түрі ең соңында физикалық зорлық-зомбылыққа әкеп соғады. Осы жақта менің ойымша, қай жақта болмасын, біз мынау зорлық-зомбылықтың түрі маңыздырақ екен деп қарастырмауымыз керек. Қайта біз зорлық-зомбылықтың кез келген түріне нөлдік төзімділік концепциясын осы бағытты қабылдауымыз керек сияқты. Кез келген зорлық-зомбылықтың түрі нулевая терпимость к насилию. Неге біз приоритеттерді анықтап алуымыз керек? Приоритеттерді анықтап алатын болсақ, біз мәселенің түбіріне түсе аламыз. Мысалы, біз қазіргі таңда біз физикалық зорлық-зомбылық көрген кезде 25 тәулікке қамап таста, болды. Басқа не бар, сенге жоқ. Ал егер бұл психологиялық зорлық-зомбылықтан келе жатыр, психологиялық тұрғыдан қарым-қатынас құра алмай жатыр десек, демек бұған жасалынатын көмек, жасалынатын шара психологиялық тұрғыдан болу керек. Экономикалық болатын болса, демек олардың әлеуметтік материалдық жағдайын жақсартуымыз керек. Соған сәйкес шешіледі ол проблемалар. Шешу жолдары міндетті түрде зорлық-зомбылықтың түріне байланысты әртүрлі болатыны ол айдан анық. Бірақ әр зорлық-зомбылықтың түрі бірдей дәрежеде болу керек. Оның және әр қайсының екінші приоритетте деп қарастырмау ол маңызды нәрсе. Шешу жолдары әртүрлі болуы мүмкін. Біздің полиция қызметі жазалану мөлшері әртүрлі болуы мүмкін. Негізгі себеп мынадан келе жатыр. Психологиялық зорлық-зомбылықтан келе жатыр. Зорлық-зомбылықтың түрі біріншіден социология әлеуметтану адамдардың қарым-қатынасын зерттейді. Зорлық-зомбылық көрсету ол бізде power and relations деген бағытпен. Яғни ол нені білдіреді? Адамдардың билігі, қарым-қатынастағы билік, қарым-қатынастағы бақылау, контроль, қарым-қатынастағы өзін меншік ретінде көруі содан басталады. Кез келген зорлық-зомбылықтың түрі адамдардың қарым-қатынасында екінші адамды өзінен төмен көру, оған сен доминантты болу деген түсініктен басталады. Сондықтан түбірі бәрі бір болады. Сіздің концепцияңызда ұлттық құндылықтар, мысалы, менталитет деген түсініктер бар ма? Мысалы, әр өңірде, Еуропадағы мысалы, қарым-қатынастар ерлі зайыптылар арасында. Заң жүзінде әрбір адам... Заң ұлтқа бөлінбейді, ескерейік сұрақ. Заң жүзінде әр адам, сен, сіз қызсыз ба, ер адамсыз ба, келінсіз ба, енесіз ба, қайнатасыз ба, заң жүзінде сіз адамсыз, азамды адам ретінде де, және азамат ретінде де сіздің құқығыңыз тең. Мен бұл жерде адам құқықтары жайында сіз психология тұрғыда айтып отырсыз ғой. Мен социология қараңыз. Иә, социология жарайды. Құқық болсын, заң болсын. Юриспруденция тұрғысынан. Иә, барлық тұрғыдан тең, адамдар тең. Заң алдында тең. Жаннұр ханым, сіз менталитет деген кезде не айтқыңыз келіп отыр? Менталитеттегі айырмашылық қалай сонда ол? Бұл жерде қараңыз. Бір сәт әйел төмен тұру керек деген мәселе ма? Ашып берсеңізші, ашып берсеңіз. Заңгер маман емес шығарсыз. Бұл жерде былай, бізде заңнамадағы мәселелер, кейбір мәселелер қандай? Біз Еуропадағы құндылықтарды алып, Қазақстанның менталитетіне қойғымыз келеді. Заң жүзінде ол қалай болады? Мен сөз бөлмей тұра тұрыңызшы. Сөйтеміз де біз керісінше бір бағытталамыз, ол жұмыс істемейтінін көреміз. Мысалыға, бізде алып қашу деген бар, иә? Жоқ, қылмыс қой. Адам ұрлығы. Қазір мен айтып тұрайын, алып қашу мысалы осы уақытқа дейін ол бізде қылмыс болып саналған жоқ, иә? То есть бөлек бап ретінде, бөлек қарастырылмады. Иә, қарастырмаған. Қазір таңда оған бөлек бап бар, иә? Адам ұрлығы бөлек қарастырады, иә. Адамды тұрмыс жасау мақсатында алып қашу, ұрлау, да? Адам ұрлау. Ол бір ғана адам ұрлау. Ол бөлек, иә. Біз оны бөлек алып шықтық. Бірақ қанша жылдан кейін біз бөлек алып шықтық? Қаншама мысалға қыздарды осылай заңсыз түрде бас бостандығынан айырып, мысалға осы нәтижелер болды, арасында өліп кеткендер де болды мысалға, да? Машинадан секіріп суицид жасағандар бар, да? Өзінің ниетінсіз тұрмысқа шыққан қыздар. Енді біз не істедік? Біз қазіргі таңда өзіміздің әдет ғұрпымызға сәйкес заңнаманы өзгерттік. Біз бөлек шығар. Еуропада ондай бап жоқ. Мысалы, алып қашу үшін бөлек адамды мысалға ісін қарастыратындай. Дұрыс па? Біздегі мәселе бұл жерде неде? Кішкене тақырыптан ауытқып кетіп бара жатқан сияқты. Жоқ, мен бұл жерде соған алып келіп жатырмын. Сіз айтып жатқаныңыз мысалға бәрі бірдей, иә, бәрі заң тұрғыдан бірдей. Бірақ мысалы қазіргі таңда бізде менталитет қандай? Арызды мысалы біз адвокаттар мысалға заңгерлер ретінде бізге адамдар келеді,
біз істің бәрі сотқа айналып келе жатамыз да, одан кейін ана жерде мамасы, басқалары давление жасайды да, мысалыға, арызды қайтып алып келеді. Қайтып алып келеді. Ол біздің де жұмыс мысалы зая кетті. Құдалы органдарды мысалы жұмыстары заяға кетеді. Қазір таңда әрине бұны мысалы біз алып тастадық, иә, қазір мысалы бітімгершілік. Мен осы тұрғыда айтып кетейінші. Иә, әрине айтуыңыз дұрыс, бірақ заманға байланысты біздің заң да өзгеріп келе жатыр. Оны өздеріңіз де байқап жатқан боларсыздар, иә. Себебі біз былтырғы жылдың 1-ші шілдесіне дейін тіпті арыз болмаса, тіптен қол жұмсап, жеңіл дене жарақатын келтірген адамның өзіне, ұрып соққан адамның өзіне ешқандай шара қолдана алмай келдік. Неге? Себебі біз осы уақытқа дейін қанша біз ішкі істер органдары осыны арызсыз іс қозғауды ұсынып келгенмен заңнамаларға, бізде мемлекеттік органдар бар, депутаттар бар, қоғамдық ұйымдар бар, бізден бірге заңды қарайтын, иә. Әр қайсысы біздің ұлттық құндылығымызға байланысты, менталитетімізге байланысты, жалпы барлық факторлерді, жалпы адами факторлерді, мысалға олардың жағы отбасын, иә, отбасын ойлап, мысалға бір үйдің, мысалға ер азаматымыз, әйелдердің арыз жазбай келгендері де соған байланысты біздің менталитетімізге. Иә, адамның ұлттық болсын, бізде мысалға енді көп ұлт мемлекет дейміз, дегенмен де бірақ адамның ұлты оның қылмыс жасауына себеп болмау керек. Жаңа айтып отырған психологиялық қысым болсын, экономикалық қысым болсын, жыныстық қысым болсын, ол ұлттық құндылық әрбетте біз бұл жерде енді қазақ біз деген кезде әрқайсымыз кеудемізді қағамыз ғой, бірақ та дегенмен де мысалға отбасындағы зорлық зомбылықтың барлығы осы ұлттық құндылықтан туып отқан жоқ па деген сұрақ туады. Мәселен, мен отбасының қожайынымын. Мен ақшаны өзім ұстауым керек. Бұл неге алып келеді? Экологиялық қысымға алып келеді. Психологиялық қысым. Сен бүйтпедің, тамақ қоймадың, чай қоймадың, ет аспадың деген сияқты. Бұл да айналып келгенде психологиялық қысым. Енді еше біздің ұлттық құндылықтарымыздың барлығы ақыры қылмысқа апаратын болып тұр ғой. Жоқ, қараңыз, сіз қазір сөздермен манипуляция жасап тұрған сияқтысыз. Манипуляция жасап тұрған жоқпыз. Бәлкім солай көрінуі мүмкін. Жоқ. Сіз онда мен түсіндіріп беріңіз, иә? Қараңыз, түсіндіріп беріңіз. Біз зорлық-зомбылық туралы айтқан кезде жаңа айтып кеткен сияқты, ол басқа адамға мақсаты қандай зорлық-зомбылықтың? Жай өзінің желаниясын айту емес қой, маған тамақ жасап берші, өтініш, мен бүгін жұмыстан шаршап келдім. Иә, әйелі айтсын, күйеуі айтсын. Мәселе одан емес. Зорлық-зомбылықтың мақсаты жәбір көрсету. Ана адамға қысым көрсету. Ол адамға жамандық жасау. Болды. Қасақана түрде. Иә, болды. Айырмашылық осы. Ұдай түрде, иә? Айырмашылық осы. Немесе сен өзіңнің билігіңді екінші адамыңа, жұбайыңа көрсеткің келеді, оны қинап, қорлап, зорлап, ұрып, тиісіп, теуіп, шымшып, немесе оған конструктивті түрде өзің адам ретінде, үлкен адам ретінде конструктивті түрде сөйлесесіздер. Рахмет. Бәлкім манипуляция сияқты көрініп қалған шығар, сол үшін кешірім сұраймын. Жоқ, дұрыс қой. Адам өзінің кінәсін мойындай білу керек. Бір екінші сұрақ. Міне, бізде әйелдердің денсаулығына жеңіл зиян келтірілсе, бірінші кезекте ол жаңағы сотқа дейін қарастырылады, иә, сотқа дейін қарастырылады, бірінші кезекте татуластырылу мойындатылады. Одан кейін тағы мәселе қайталанса, Ержан Мырза. Сотқа дейін емес. Қазір міндетті түрде барлығы сотқа жіберіледі. Және арызсыз, иә, арызсыз толтырылған хаттамалардың барының шешімін тек сот шешеді. Енді қараңыз, екінші рет қайталанса 15 күнге қамалады. Екінші рет қайталанған жағдайда ма? Иә, екінші рет қайталанған жағдайда. Үшінші рет қайталанған жағдайда татуластырылмайды, болды. Екінші рет қайталанған кезде бірден татуластырылмайды. Сізді полиция қызметкерлері барады да қамап тастайды 15 тәулікке. Одан кейін 25 тәулікке қамаласыз. Сосын бұл жерде татуластырылмайды дегеннен кейін 25 күннен кейін, енді осы мәселені қарастырайықшы, біз 25 күннен кейін әлі бізде отбасының тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жаңа заң жобасы әзірленеді алдағы уақытта, иә? Солай ғой. Сондықтан біздің негізгі осы жердегі мақсатымыз популизм емес, қымбатты әріптестер. Хайп емес. Негізгі мақсатымыз осы дертке бір дауаз десек деген ой. Дертке дауаз дейік. Өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айтыңыздар. 25 күн қамалып келді. Бірінші 15 күн қамалып келді азамат. Отбасында бейбіт береке орнай ма? Тыныштық. Сосын қайтты мәселе қайталанды. 25 күннен кейін. 25 күн отырып келген азамат былай шықтық кезде. 25 күн уақытша тергеу изоляторына қамалып келген азамат үйіне оралғаннан кейін ол қандай күйде болады? Мен өзімнің жеке пікірімді айтсам бола ма? Әрине, субъективті. Біз жаңа ғана алдында айтып кеттім ғой, осы уақытқа дейін біз арызсыз іс қозғауды жүзеге асыра алмай келдік, иә? Өткен жылы 1-ші шілдеден бастап, қазір біз арызсыз іс қозғауды бастағаннан бері өзінің жақсы нәтижесін көрсетіп жатыр. Мысалға, бізге келіп түсетін арыздар мен шағымдардың өзі 14%-ға азайды. Отбасы тұрмыстық қатынастар саласында жасалған қылмыстар да азайды. 22-ші жылмен салыстырғанда, 23-ші жылы. Сәл ғана енді азайды, бірақ оның өзі біз үшін үлкен жетістік, иә? Өйткені соңғы 5 жылда бізде
бұндай нәтиже болмаған. Енді дәл қазіргі арызсыз іс қозғап жатқан және екінші рет татуласу мүмкін емес деген осы нормалар өзінің нәтижесін беріп жатқандықтан мен осылай әкімшілікпен, әкімшілік жазамен да біз осы тұрмыстық зорлық-зомбылықты азайтуға, біршама алдын алуға болар еді деп айтқым келеді, өзімнің жеке пікірім. Мысалға, қазір қоғамның сұранысы бойынша, өздеріңіз білесіздер, қоғамдағы, мысалға, осы елімізде орын алған резонанстық қылмыстық істерге байланысты, қоғамның үлкен дау туғызып, қоғамның арасында қоғамның сұранысына байланысты петиция жазылды, өздеріңіз білесіздер, иә? Қазіргі таңда біз өз тарапымыздан екінші рет қайталанса қылмыстық жауапкершілікке тартуды ұсынып жатырмыз. Ол тәжірибе бізде бұрында болды. Қылмыстық жауапкершілікке тарту ол өзінің жақсы нәтижесін, екінші рет қылмыстық болсын деп жақсы нәтижесін бермегендіктен біз осы әкімшілік жауапкершілікке қайтып оралған болатынбыз. Енді қазіргі таңда біз екінші рет жасалса қылмыстық жауапкершілікке тартқан күннің өзінде ол қылмыс бізде жариялы түрде қаралатын болса ғана өзінің нәтижесін береді. Рахмет, Ақмарал ханым, бізде түсінікті. Бізде үзілістің уақыты келген екен. Жаңағы осы 25 күнге, 15 күнге қатысты адамның психологиялық, эмоционалдық күйі қандай болады деген сұраққа Ержан мырза үзілістен кейін жауап берсеңіз, жалпы біздің эфирді көріп отырған азаматтар, әсіресе мына отбасында бір жәбір көріп жүрген, зорлық-зомбылық көріп жүрген азаматтарымыз болса, бізге қоңырау шалсын, өздерінің ойларын, ұсыныстарын айтсын. Біз байланыстамыз, тікелей эфирдеміз. Дейміз, қымбатты көрермен, еліміздің бас саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырсақ, тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесін талқылап жатырмыз. Бізде күн сайын 300 азамат осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан жапа шегеді екен, және ең өкініштісі жыл сайын 80 азаматымыз, оның басым бөлігі әйелдер, 80 адам осы отбасындағы зорлықтан қайтыс болады. Бұл өте қайғылы жағдай. Бейбіт күннің ойлап көріңіздерші, оның арасында қаншама азаматтарымыз, балаларымыз, бүлдіршіндеріміз анасыз қалып жатыр, әкесіз қалып жатыр. Бұл трагедия. Қазіргі мына 21-ші ғасырда біз мысалға соғыс болмасын деп айтып жатамыз, бірақ та отбасындағы соғыс қой. Отбасы үлкен, отан отбасынан басталады. Соғыстан мінекей енді қайтсек біз осы заңсыз ақ былай жағдайды жақсартуға болады. Заңды мемлекет басшысының Қасым Жомарт Тоқаевтың өткенде мына пікір қатты ұнады. Қоғамда озбырлық пен зорлық-зомбылықтың кез келген түріне мүлдем төзбейтін түсінік қалыптаспаса, жаңа Жандыр ханым айтты ғой, мүлдем төзбейтін зорлық-зомбылыққа біз жаңағы нөлдік төзімділік болу керек деді ғой. Қалыптаспаса заңға енгізілген өзгерістерден аса бір қайыр болмайды дейді. Қосып кетсем болады ма? Өте орынды. Және бағанағы ойымызды жарнамаға дейін ойымызды бітірейік. 15 тәуліктен 25 тәулікке дейін отырып шыққан ер азамат көп жағдайларда әйеліне ренжірлі болады, әйеліне ашулы болады, кек алғысы келеді. Және физикалық зорлық-зомбылықтан психологиялық зорлық-зомбылыққа. Ержан мырза, кешірім сұраймын. Өткетуі мүмкін. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын. Мен жалпы сөз бұзатын қасиетім жоқ, бірақ хабарласқан көрерменіміз бар. Үшінші рет қоңырау шалып отыр. Ұялы телефонмен байланысымыз үзіліп қалады дейді. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Мен мына кісілерге сұрағым бар еді. Бұл сонда жаңа зорлық-зомбылық деп жатыр. Мысалға әйел баласы аузына келген әрнемен айтады. Мысалға қазіргі заманда өздеріңіз білесіздер, қыз балдар әсіресе жаман сөзді көп айтады ерлерге қарағанда. Сонда бұл ер азаматтың құқығы қай кезде қорғалады сонда? Есіміңіз кім сіздің? Жоқ, маңызды емес қой, есімін қайтесіз. Өзіне жауап берейін деген бұл. Құрметті көрермендер, бізде бағанағын айтып кеттік, бізде психологиялық зорлық-зомбылық деген зорлық-зомбылық түрі бар. Сіз қарапайым түрде жүзекке хабарласып, менің әйелім маған психологиялық зорлық-зомбылық көрсетіп жатыр деп шағымдан аласыз. Сіздің әйеліңізді 15 сутке алып кетеді, сол жерде ол жатады, сөйтіп үш баланы өзіңіз қарап отырасыз. Енді құқық тұрғыдан бұл жерде қосып кетейін, бізде мысалға білесіз. Солай емес па, мен қалай? Құрметті көрермен, сізге айтып кетейін, егер де ер азаматты әйелі балағаттайтын болса, әйелі де жауапкершілікке тартылады. Жаңа сіз егер көрмей қалған боларсыз, жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар деген заң бойынша тек қана ер азаматтың әйеліне қатысты зорлық-зомбылықты көрсетуі емес, ол қатынастарға барлығы жатады. Жәбірленуші отбасының кез келген мүшесі бола алады. Отбасындағы бірге тұратын адамдардың өзі, жақын туыстардың өзі. Бізге хабарласқан байланыста әлі, байланыста өзінің сұрағы бар екен, жеке сұрақ. Бұл жай ғана сұрақтың басы екен. Жалғасы бар сұрақ. Тыңдайықшы. Сіздің де ер азаматтың да құқығы қорғалады. Таныс жігітім келіншегін ұстап алды үйінде басқа ер азаматпен. Сөйтіп біз барам дегенше, енді ол ашудың үстінде ұрып соғып, енді ұрып соғады ғой, төбелес болады ғой. Ақыр соңында менің сол танысымды
милицияга арыз берип, иш козгоп, үстүнөн штраф төлөтүп, айыппул төлөтүп, акыр соңунда менин досум кинелүү болуп калды. Айылы жүрүп жасап ұстап тұрғанның өзінде досым кінәлі болып қалды мысалға. Рахмет, рахмет. Сұрақ түсінікті. Біз мына қылмыспен моральдық қылмыспен заң алдындағы қылмысты ажырата білуіміз керек сияқты. Енді әлбетте ол азаматтың жаңағы әйелдің барып отырған ісі енді ардың алдында үлкен қылмыс қой енді. Ардың алдында кешілмейтін қылмыс болып саналуы мүмкін, бірақ заңның алдында мен енді қосып кетейін, бізде мысалы криминология деген ғылым бар, біз университетте оны өттік. Криминология ғылымында виктимология деген тағы бөлім бар. Ол жертва дейді, ненің психологиясында, жәбірленушінің. Иә, сол кезде мысалыға осы тұрмыстық зорлық зомбылыққа келген кезде, мысалыға бұл жерде көбінесе жәбірленуші әйел адам болып саналады, ал агрессор ол ер адам болып саналады. Мысалға да көбінесе бізде статистикада сол көрсетіп тұр. Бұл жердегі тұрмыстық зорлық-зомбылық физикалық түрге алып келеді, ол психикалық бірінші басталатын. Ол сол ғылымның айтып атқаны да, то есть қалай ол басталады. Әйел адамның мысалға белгілі бір сөзде, мысалы сөз-сөзден сүйектен өтеді, мысалы біз бәріміз білеміз. Әлеуметтік желілерде кейбір біздің қарындастарымыздың сөздері бар, мысалы жүріп жүрген, ол да көрінеді. Өткенде бір әйелдің таксисте ұрсатқан сөзі видеосы шықты ғой. Жоқ, сіздер не айтып жатсыз, сіздер не айтып кеттіңіздер? Біз мен ойым тоқтаңыз, мен сіздің сөзіңіз белең тоқтай тұрыңыз. Біз ешқашан зорлық зомбылықтан, victim blaming-тан тағы басқа нәрселерден дамуға да еш нәрсеге келмейміз. Егер де зорлық зомбылық туралы айтып жатқан кезде бүкіл әлем бойынша, Қазақстан болсын, бүкіл әлем бойынша 10 адамның үшеуі жиірек әйелдерде кездеседі. Кез келген зорлық зомбылықтың түрі. Одан кейін 9-шысы ол ер адамдар. Зорлық зомбылық туралы айтқан кезде, харасмент туралы айтқан кезде еркектерге де зорлық зомбылық жасалынады ғой. Олар да жаба шегеді ғой деп біз қайтадан тақырыпты еркектерге алып кете беретін болсақ, шын мәнінде группа риска жәбірленуші көбінесе сандары көп, иә? Жәбірленушінің сандары көп, көбінесе әйелдерде ғой. Біз қазір тақырыпты неге президенттің өзі балалар мен әйелдердің құқығына қатысты жолдау жасайды да? Біздің жақта келіп, қайтадан өзіңіз айттыңыз ғой, заң алдында барлығы бірдей. Заң жынысқа бөлінбейді, ұлтқа бөлінбейді, менталитетке бөлінбейді. Біз неге қазір тұрмыстық зорлық зомбылық тақырыбының уақытын, иә, уақытын қайтадан ер адамдарға алып бара жатырмыз. Егер ер азамат хабарласып айтады ғой, мен зорлық көріп жатырмын деп отыр ғой. Мен бұл жақта ойымды қосып кетуді жөн санаймын. Түсіндім, ол кісіні түсіндім. Қандай кеңес бересіз? Қандай кеңес бересіз? Қалай шешу керек осы мәселені? Бірақ біз зорлық зомбылықтар айтқан кезде қайтадан айтып жатырсыз, ол әйел өзі не істеп бастайды деп айтып жатырсыз, иә? Біз қайдан менің айтқым келген ой қандай? Тұрмыстық зорлық зомбылық туралы айтқан кезде біз қайтадан ер адамдар да жапа шегеді ғой деп кетіп қала бермеуіміз керек деп айтып жатырмын. Жоқ, неге біз кетіп жатқан жоқпыз? Кетіп жатқан жоқпыз ғой. Отбасы контекстінің ішінде әйелдің тұрмыстық зорлық туралы қымбатты спикерлер, еркек әйел деп бөлінбейікші. Еркек әйел деп бөлінбейікші. Бөлінбейік. Отбасына бәрі бірдей ғой. Айтыңызшы, Жаннұр ханым, қандай кеңес бересіз? Қандай кеңес бересіз мысалы осындай жағдайда осы жәбірленіп жазаматтарға? Сіздікі, Жаннұр ханым, сіздікі стереотипті көзқарас. Бұл предвзятое отношение. Предвзятое отношение автоматты түрде не болады? Ер азаматтардың барлығын зорлықшы ретінде көріп жатыр. Мен олай айтқан жоқпын. Біз қазір зорлық көріп жатқан әйелдерге де көмектесіп шешім ұсынуымыз керек. Және зорлық көріп жатқан ер азаматтарға да шешім ұсынуымыз керек. Өйткені зорлық зомбылыққа ұшырып жатқан ер азаматтарға біз көмектеспейтін болсақ, ол ары қарай физикалық зорлық зомбылыққа өтеді. Сөйтіп одан кейін біз қайтадан ер азамат кінәлі дейміз. Қойыңызшы, ер азаматтар бір зорлық зомбылық көріп жатыр деген енді ол бір қанша процент бізде? Сіз жақта бұл уже сексизм болады. Қанша процент? Арыздар мен қоңыраулардың 80-90%-ында жәбірленушілер әйелдер. Ал егер де қылмыстарға тоқталатын болсақ, біз қылмыстардың түрлері бар ғой. Жалпы барлық қылмыстың жәбірленушілері 52% әйел азаматшаларда, жалпы барлық қылмыстардың. Ал 48% ер адамдар. Енді осы жерде біз басын ашып алайық. Ақыры сіздер жаңағы ер әйелді бөліп кеттіңіздер ғой. Ер азаматтар көбінесе қандай зорлық зомбылыққа ұшырайды? Физикалық зорлық зомбылық емес шығар енді? Жоқ, енді жаңа мен айтып кеттім ғой. Жалпы қылмыс айтып. Тұрмыстық қатынастар саласына барлығы жатады деп, иә? Жаңағы мысалға егер де бір ғана бапты айтып кетейін мысалға, кісі өлтіру бойынша, иә? Кісі өлтіру бойынша бір жылда 100-ден астам кісі өлтіру болды делік, иә? Соның жаңағы 52% әйел болып, 48% ер азаматтар болса, ол ер азаматтар әйелінің қолынан қаза тапты деген сөз емес. Жалпы ағайынды жігіттер бір-бірін өлтіреді. Әкесі мен баласы бір-бірін өлтіреді. Мысалға біздің қазақта туыстық қатынас өте көп.
әкелері бірге туған ағайынды жігіттердің арасында болған қатынаста осының ішіне кетеді. Мысалға, жоқ, енді сіздерде мысалға анализ Ақмарал ханым айтыңызшы, нақты біз мына жерде Жаннұр ханым күйіп пісіп тұрғаны, Ержан мырзаның да екеуінде бір күйіп пісіп тұрғаны нақты. Мына мәселе ғой, енді ер азаматтар қандай зорлық-зомбылық көреді әйелдерден отбасында? Физикалық, экономикалық, психологиялық. 80-90% түсінікті. 80-90% әйелдер. Әйелдер дедім ғой. Ер азаматтар да жаңағы сияқты қоңырау шалса, егер өзіне кез келген зорлық-зомбылық. Ер азаматтар қоңырау шалмайды. Жәбірленіп қоңырау шалса, біз оларға да шарапатанамыз. Ер азамат қоңырау шалмайды, Ержан мырза. Бірақ қол жұмсайды. Мәселе сода. Ол соңғы стадия. Құрметті әріптестер, біз мынаны ажыратып алайық. Ержан мырза. Ер азаматтардың психологиялық зорлық-зомбылық көруі олардың физикалық зорлық-зомбылық көрсетуін ақтамайды. Бұл асылсыз қояйық. Бірақ факт ретінде психологиялық зорлық-зомбылық көру бар ма? Бар. Қабылдауымыз керек. Физикалық зорлық көрсету бар ма? Бар. Қабылдау керек. Мен кеше алдын күні ғана маған жеке қабылдау ер азамат келді. Мен аптасына бірнеше рет әйелімнен физикалық зорлық-зомбылық көремін дейді. Қолына түскен затымен мені ұрып жатыр. Бұл кісі полиция шағымдамайды. Бірақ психологтан келіп көмек сұрап жатыр. Әйелімен бірге келіп терапиядан өтуге дайын. Сондықтан ер азаматтар отбасында психоэмоционалды зорлық-зомбылық көреді және физикалық зорлық көріп жатқан ер азаматтар бар. Олардың шағымданбауы жоқ екенін білдірмейді және әйелдерден аз болуы мүмкін. Бірақ оларды да біз контекстте қарастырып көмек жолдарын ұсынуымыз керек. Заң қабылдаған кезде осыны ескеруіміз керек. Енді осы жерде мына тақырыпты аяқтайық. Болды. Жетеді. Жарты сағаттан асып кеттік. Әйел еркек деген тақырыпты аяқтайық. Бірақ біздің ең басты мәселе жаңа мемлекет басшысының өзі көрсетіп отыр ғой. Біз эмоционалдық төзімділік нөл болу керек мысалға. Біз заңмен қанша заңға өзгеріс енгізсек, осы тұрғыдан айтайықшы, қанша заңға өзгеріс енгізсек те мысалға, бәрібір ол азаматтар өздері сезінбесе, отбасылық құндылықтарды түсінбесе, ұлттық құндылықтарды жаңағы ұлттық құндылық дейміз ба, діни имани, енді оны көп қой, енді парақшалары категориялары көп қой. Біз қалай шешуіміз керек? Осы отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын қалай алуымыз керек? Осы сұрақты талқылайықшы. Алдын алу бойынша қарап жолдар өте. Біріншіден әрбір отбасы құратын жұптарға отбасылық өмірге дайындық курстарынан өткізу керек. Бірінші кезекте арнайы оқыту керек. Психологиялық саулықтарын тексеру керек. Біз мысалы көлік жүргізген кезде тексереміз ғой, наркодиспансерден справка әкел, ана справка, мына справка, сен мұны жүргізе аласың ба, отырып алып біреуді соқпайсың ба деген сияқты. Адамдар да отбасылық өмірге дайындықтарын тексеру керек, арнайы курстарды оқытып дайындау керек. Көп проблемалар білімсіздіктен, надандықтан туындайды. Надандықтың бірден бір себебі жаңағы физиологиялық неге келеді? Физикалық неге келеді? Физикалық дайын психоэмоционалдықтан келеді. Физикалық тазалыққа көбінесе мән береді. Олай болмай қалған жағдайда өмір бойы жаңағы эмоционалдық қысым қалып барады. Білесің ғой енді. Солай. Біріншісі оқытып отбасылық өмірге дайындау. Отбасылық өмірге кім дайындайды мысалға? Сіз айтыңызшы. Ауылдық аймақтарда, алыс өңірлерде мысалға, анау Атырауда. Өте оңай. Анау Маңғыстауда, анау Өскеменде кім дайындайды? Бүкіл некелер бізде ЕГОФ арқылы тіркеледі ме? Тіркеледі. Арыз түскен кезде автоматты түрде SMS-пен сіз неке құрайын деп жатыр екенсіз, қарастыруға осынша уақыт беріледі, 10 күн, 20 күн, 1 ай. Сол уақыт аралығында мемлекет тарапынан сізге арнайы отбасылық өмірге дайындық курстан онлайн түрде өтуге мүмкіндік ұсынамыз. Жоқ, қараңызшы. Бұл өте жеңіл нәрсе, бұған ешкім жоқ демейді. Қабылда, ауылда да телефон бар, қалада да телефон бар. Отырып 4-5 сабағын қарап, бұл мен үшін популистік ой. Неге себебі? Бұл қанша ғасырдан бері келе жатқан бізде мәселе де отбасылық зорлық-зомбылық. 1960 жылдан бастап қана бұның кәдімгі мәселе социалдық, әлеуметтік неретінде. Бұл шешімі оңай нәрсе емес. Бұл олай оңай шешілетін нәрсе емес. Біріншіден отбасылық зорлық-зомбылықта бұл оңай шешіле салатын нәрсе емес. Онлайн курсты өтіп. Жоқ, оңай емес екенін қайдан білесіз? Сіз жұптармен жұмыс істеп жатырсыз ба? Отбасылық зорлық-зомбылық мәселесінде бізде қалай болады? Зорлық-зомбылықты жасау ол жүре пайда болатын нәрсе. Оны адамдар үйренеді, социализация кезінде үйренеді. Медиа, тәрбие беру, білім, медицина, қаншы институт бізге соның барлығын үйренеді және оның бастап кетті. Яғни сіз айтқыңыз келіп отқан Қазақстандағы бүкіл қоғам ер азаматтарға әйелдерін ұруды үйретіп жатыр ма? Біздің медиада қандай бізде сериалдар көрсетіледі, сіз білесіз ба? Жоқ па, бізде қазір қандай
кітаптарда әйелдердің рөлі қалай көрсетіледі, білесіз ба? Жаннұр ханым, сіз соны зерттедіңіз бе? Әйел мен еркекті тең ретінде көрмейтін болса, сіздің популистік қандай ұсыныс? Сізде қандай ұсыныс? Біздің популистік екенді. Сізде қандай ұсыныс? Мен айтып жатқаным, бұл оңай шешіле салатын қос арқылы шешім. Қандай шешім? Қандай шешім? Комплексті шешім болу керек. Және комплексті шешім ол тек заң қабылдаудан тұрмайды. Енді Ерамырзасов басын айтып отыр ғой. Енді комплекстің бір бөлігі ғой. Комплекстің бірнеше бөлік деген сөз. Комплекстің бір бөлігі. Оқытайық, үйретейік, дайындайық. Екінші бөлігіне, екінші бөлігіне. Сіздер мына жерде қымбат спикерлер, өздеріңізге онсыз да отбасылық зорлық-зомбылық туралы айтып жатырмыз біз. Сіздер мына жерде өздеріңіз психологиялық зорлық-зомбылық көрсетіп жатырсыздар. Жоқ, бұл дебат, бұл теле каналды шоуының форматы сондай. Жақсы. Егер подкаст болатын болса, үндемей отырайық таңда. Бұл ток-шоу болатын болса, ойымызды, пікірімізді басына салайықшы, бір-бірімізді тыңдайық. Ержан мырза айтып жатыр. Нақты дұрыс айтып отыр, мысалға алдымен бірінші курс өткізесің, отбасында дайындық курсын, отбасында дайынсың ба, дайын емессің ба, психологиялық дайындығың бар ма, эмоционалдық дайындығың бар ма деген сияқты. Жаннұр ханым, сізде менің айтқым келгені ұсыныстыңызды айтыңыз енді, мысалға ол дайындық олай қалыптаса салмайды. Тесттен өтіп немесе жарайды, сіз 18 жасқа келдіңіз, 18 жаста бала мен бірге тұрмысқа шыққыңыз келді, иә, сізді тексеріп жатыр, дайынсыз ба, дайын емессіз ба. Ол 18 жасқа тола салып дайын бола салатын нәрсе емес. Ол кішкентай бала кезден бастап қалыптасатын дағдылар. Кішкентай бала кезден бастап қалыптасады. Ол кезде бізде социализация барысында, тәрбиелену барысында медиасы бар болсын, ата-ананың беретін тәрбиесі болсын, біз үйрететін мақал-мәліктер болсын, соның барлығы дайындыққа алып келеді деп айтып жатырмын. Ол үйленгім келген кезде тестті өтіп, немесе сол тесттің критерийлерін көріп дайын бола саламын емес. Тестіңіз қой жерде. Ол курс болыпты, жарайды. Ол курсты 3 айда дайын бола салатын нәрсе емес. Ол кішкентай кезден пайда болатын дағдылар деп айтып жатырмын. Кішкентай кезден баланы кім дайындайды? Ата-ана ма, қоғам ба? Жоқ, не ұсынасыз енді? Не ұсынасыз? Ұсынысыңыз айтыңызшы. Мен айтып жатқан нәрсе, бізде кез келген өнімде болсын, медиада болсын, білімде болсын, тағы басқа жақтарда болсын, ақпараттандыру, үгіт насихат, бізде әйелдердің рөлі төмен, немесе әйелдерді қандай да бір жағдай болғанша ұруға болады деп бізде жасалынбау керек. Бізде ондай жасалып жатқан жоқ, ондай ішке кетіп жатқан жоқ, ұруға болады деген. Бізде сериалдар бар. Мысалы, мына сериал, мына кино, мына заң, мына оқыту, мына университет. Бізде ұлттық телеарналар. Қазір жарнама бізде күйеу елінде не көрсетілді? Ол бізде бүкіл телеарналарда көрсетілді. Күйеуі ұрады әйелін, сосын әйелі не дейді? Мен өзім кінәлімін күйеуімен ұрғаны үшін. Бұл бізде бүкіл халыққа көрсетілген, күйеу елінде көрсетілген бізде эпизод. Мен қосып кетейінші, бізде ондай нәрселер өте көп. Халықтардың сондай сериал бар. Көрмеппін оны. Сондай бар, өкінішке қарай, Жаннұр ханым, рахмет, өте дұрыс. Жалпы дұрыс деп айтуымыз керек. Ондай өкінішке қарай телесериалдардың бірі болған эфирде. Және бұндай қателіктерді біз қайталамауымыз керек деп ойлаймын. Жоқ, бір телесериал. Телесериалдардағы, кинолардағы, мысалы оған қарайтын болсақ, бізде үлкен резонанс тудырған «Бақыт» фильмі болды кинотеатрда. «Бақыт» фильмі. Ол жерде тұрмыстық зорлық-зомбылық, ұру-соғу мәселесі бар. Бірақ ол жердегі мәселе, біріншіден, ол кімге арналған? Ақыры неге алып баратын көрсетеді? Неге апарған? Ол кімге арналған? 18 плюс ересек адамдарға. Не деп? Тұрмыстық зорлық-зомбылық осы көр, шошын, қорқ, жасама деп. Біз оны мүлдем көрсетпей қоятын болса, ол жоқ болып кетпейді. Сосын кейбір жерлерде мен көрсету керек. Мен біздің қоғамымызда уақыт бар ғой, біздің қоғамымызда сіз айтқан мен келісе алмаймын, ондай нәрсе бар деп. Мысалы, біз ер адам ретінде бізде бала бақшадан қызға орын бер, қыз деген ол нәзік жанды, қызды қолда ұстау деген, мысалға, соны түсініп, ол бала бақшадан келе жатыр. Өмір бақи қызға төрімізді береміз, қызымызды арқамызда аялаймыз, алақанымызда ұстаймыз мысалға. Осы біздің дәстүр, осы біздің менталитет. Бірақ оның тағы да бір екінші парақтары бар, қызға қыз үйден тыю. Енді қараңыздар, сіз айтқан мен оған келісе алмаймын, бізде ондай үгіт насихат жүріп жатыр деп, әйел адам ұр соқ деген. Мысалы, мен оны өзім көрген жоқпын, әркім өзі басқаша түсінеді. Ол мүмкін сатира шығар сіз көргеніңіз, иә. А бірақ бізді мысалы қалай дайындады? Қыз бала ол нәзік жанды, қыз бала орын бер, тағы да басқа көп ондай жолдар, иә. А сіз айтып отырғаныңыз ол дұрыс, иә, үгіт насихатты мысалы бұл жерде осознанно жүргізу керек. То есть келдім неке қиюға, иә, онлайн түрде мысалға өтсін психологпен, иә, қазір WhatsApp-пен басқа заттармен қосылып мысалға бір әңгіме құрып мысалы айтуға болады осы нәрсені жүргізіп. Ол бір. Екіншісі мысалға егер де 15 суткаға 25 сутка қамалу деген мысалға нәтижесін береді, бірақ ол ондай қат нәтиже береді деп мен ойлай алмаймын. Себебі ол бас бостан айырған кезде ол жерде ешқандай адаммен әңгіме жүргізілмейді психологиялық тұрғыда. Бірақ бар ғой. Психологиялық тұрғыда. Осы жерде айтып кетейін. Иә, айтып қосып жібересіз. Осы жерде үзілістен кейін айтасыз. Үзілістен кейін айтасыз. Хабарласып жатқан көрермендеріміз бар екен. Қымбатты көрермен, тағы, иә, тағы үзіліс. Біз эфирдеміз, жалғастыра беріңіз.
Осы ұлттық менталитетке қатысты ой. 2017 жылы, 2017 жылы қателеспесек, осы отбасындағы тұрмыстық зорлық, зомбылық қылмыстық іс болған. Одан кейін әкімшілік іске ауысты. 17 жылы. 17 жылға дейін қылмыстық болған. Солай ғой енді. Өзінің нәтижесін бермегендіктен әкімшілікке қайтадан ауысты. Мен мынадай сұрақ, Ақмарал ханым, Ақмарал ханым, қылмыс тоқтамай қойды ма? Тоқтамай қойғанда мен енді оны ұзақ түсіндіру, бірақ ол кезде жеке қаралатын істерге жатты. Жеке қаралатын істеген сөз, ол сотқа жәбірленушінің өзі бар бар жазу керек. Өзі... Ақмарал ханым, мен бір сұрақ қойын. Мынау біздегі жалпы отбасындағы зорлық зомбылық шынымен де іс жүзінде қатты ушығып кетті ме? Жоқ әлде мынау резонанстық жағдайлардың көп болуы ма? Әлі осы бұқаралық ақпарат құралдарына осы жаңалықтардың жиі шығып кетуі ме? Шынымен де осы бізде отбасылық зорлық зомбылық салыстырмалы түрде алдыңғы 10 жылдықпен, 5 жылдықпен, 2 жылдықпен салыстыратын болсақ, шынымен күшейіп кетті ме, әлде қалай? Сұрағыңыз өте орынды. Егер де статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, соңғы 10 жылдықпен де 5 жылдықпен салыстырғанда қазіргі таңда азайған. Олай дәл қоғамдағы, қоғамдағы дәл осындай шу туғызатындай өршіген тұрмыстық зорлық зомбылықтың фактілері жоқ. Яғни оны тағы да бір айта кету керек. Жалпы кез келген бір қылмыс болса, резонанстық, өткенде өздеріңіз білесіздер, белгілі азаматтың өзінің әйелін ұрып-соғып өлтіруіне байланысты болған резонанстық оқиға бойынша қоғам өре түрегелді, дүрлікті, содан үлкен резонанс туды. Сол сияқты, сондай резонанстық істерге байланысты қоғам шулап осыны өздері өршітетін сияқты. Мен жаңағы біздің президентіміздің соңғы сұхбатында айтқан мүлдем төзбеушілікке байланысты өз пікірімді білдіріп кеткім келеді. Жалпы тұрмыстық зорлық зомбылық профилактикасы туралы заңның 5-ші бабының мынандай тармағы бар. Тұрмыстық зорлық зомбылық профилактикасының субъектілері мемлекеттік органдар, ұйымдар және Қазақстан Республикасының азаматтары деген. Яғни кез келген азамат, сіздердің әрқайсыларыңыз, мен, барлық кез келген азамат, қоғам осы профилактиканың бір субъектісі. Яғни алдын алуға барлық қоғам атсалысу керек. Қоғамның әрбір мүшесі, әркім өзінен бастаған кезде, мысалға жаңа сіздердің айтып жатқан алдын алу шараларына байланысты, бәрімен де келісемін. Ержан Мырзаның жаңағы курс өткізу керектігін, бұл сіз ұсынысты көп жерде айтып жүрсіз, біз тіпті оны өзіміз алдағы қарайын деп жатырған жаңа заң жобасына да қосып қойдық. Сізді бір қоғам мүшесі ретінде сол заң жобасының жұмыс тобына да шақырамыз. Жанұр ханымның айтып жатқан ұсыныстарымен де келісемін. Я, дұрыс айтасыз. Рахмет, Ақмарал ханым. Ой қайталамай ақ қояйық, әрі қарай жалғастырсақ. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жасы 70-те. Сәлеметсіз бе, тыңдап көрсек сізді. Жаңа айттым ғой енді. Жалпы бізге хабарласқан көрермендер теледидардың дауысын бірден азайтсаңыздар. Амансыз. Мен Павлодар қаласының... Телевизорды өшіріңіз. Павлодар қаласына звондаптым сіздерге. Мен мына зорлық зомбылық дегенді бағандан бері тыңдап... Айтыңыз апа. Тыңдап отырмын, бірақ мен мына жерде кішкене мынау заңгер қыздарға кішкене мен қыздарға келіспеймін. Келіспейтіндігім бар. Себебі? Өйткені келіспейтіндігім, енді біз көп жасаған адамбыз. Мынау қыздарға тәрбие деген үйден басталады, қарақтарым. Тәрбие үйден басталу керек. Үйден басталайды. Үйткені біз қазір қыздарды қалай осылай қоя бердік. Ойбай, біздің қыздарды мұнау деп. Сонымен апа, қысқаша ойыңыз. Жаңа айттым ғой, қымбатты редакторлар, теледидардың дауысын азайтсын деп. Рахмет, байланысқа шыққаныңызға, өкінішке қарай. Өкінішке қарай, сіздің дауысыңыз естілмей жатыр. Егер қайттан шығатын болсаңыз, қосуға дайынсыз. Енді жалпы тұрмыстық зорлық зомбылықтың бірнеше себептері бар, оны біраз жерде айтып жүрміз. Ол әлеуметтік жағдай, ол ішкілік, жаңа сіздер айтып кеткен бұқаралық ақпарат құралдары мен интернет желілерінде жалпы адамның қадір қасиетін түсіретін контенттердің қол жетімділігі, жаңа сіз айтып кеткен тәрбие. Жалпы алғанда біз осыны
бәрібір түбірімен жой алмаймыз. Бірақ азайту үшін жаңағы сөзімді тағы да қайталағым келеді. Қоғам бәрі өзінен бастап, отбасылық құндылықтарымызды арттырып, отбасындағы тәрбиені дұрыстаған кезде жаңағы көрерменнің сөзімен өте келісемін. Отбасындағы тәрбие дұрысталған кезде балаларды жаңа айтып кеткен балабақшадан бастап тәрбиелеуге біз... Ақмарал ханым айтты ғой, Жаннұр ханым айтты ғой оны. 2023 жылдың өзінде әлем бойынша 25% әлем бойынша әйелдерді қандай да бір себептермен ұруға болады деп ойлайды. Әлем бойынша 25% адам. Тәрбие туралы айтып жатырмыз, керемет. Бірақ тәрбие кезінде біз қалай тәрбиелейміз? Егер де ол бір нәрсе жасаса, онда өзі кінәлі. Тілінен тапқан ғой, сөзінен тапқан. Өзі айтып, мұйын жеп, содан тапқан деп біз әрдайым victim blaming-пен айналысамыз. Біз жәбір көрсетінушіні, қорғап аламыз. Себебі жәбір бізде жәбірленуші кінәлі деп қоғам. Мен жоқ қараңыз. Егер де біз тәрбие кезінде болсын, медиада болсын, біздің ойларымыздың барлығы, біз көрсетіп сол үшін айтып жатырмын. Бізде ойларымыздың барлығы қоғамдағы әрбір адам зорлық, зомбылық көрсету, агрессордың тыңдаңшы манадан бер, сізді тыңдадық, тыңдаңшы. Біз айтпайтын болсақ, қоғамдағы әрбір адам осындай фактілерге көз жұма қарамай, мысалға кез келген көшедегі таныстарында болсын, өздерінің туыстарында болсын, таныс емес адамдарда, или таныстарында, достарында, өздерінің үйлерінде болсын, осындай факт орын алған кезінде көз жұма қарамай, соған өзінің тарапынан бір шара қолданған кезде ғана біз бір жақсы нәтижеге жете аламыз. Мысалға мен мысалға келтіріп кетейін, сіздің өзіңіздің мысалға туған ініңіз, әйеліне қол жұмсап жүр. Сіз ініңізді қорғау үшін әйелімен барып өзіңіз сөйлесесіз, арыз жазбай ақ қойшы, ешкімге айтпай ақ қойшы. Мен жай мысалға келтіріп жатырмын. Сол сияқты қоғамда әрбір адам өздері жасырып, соның өздері... Біз мына мәселен, Ақмарал ханым, сіз тағы бір парақтың, таяқтың екі ұшы бар ғой. Арыз жазбай ақ қойшы деп біз жаңа 15 күн, 25 күн қамаймыз дедік. Негізі тақырыпты түйіндейтін уақыт келді, бізде 5-6 минут уақыт қалған екен, соғыдан қысқа нұсқа айтсаңыздар ойларыңызды. Мүлдем төзбеушілік болу керек. Әрбір адам осыған мүлдем төзбеушілік танытқан кезде... Қараңыздар, ең бірінші кезекте, бағана Ержан мырзаның айтқан пікіріне, бірінші кезекте отбасы құрар кезде тым болмаса отбасылық психологқа барса, отбасылық курстан өтсе, анау алыстағы өңірлер болса, мысалға ЕГОВ порталына кіріңіздер. Солай ғой, ЕГОВ порталында сіздің жаңағы отбасы құруыңызға 10 күн ойлануға уақыт беріледі. Осындай курс, онлайн курс тым болмағанда. Бұл біріншісі. Екіншісі, Жаннұр ханымның айтқан жаңағы, бұл жүйелі түрде жүргізілу керек. Балабақша, медиа, бұқаралық ақпарат құралдары саласының барлығында ер мен әйел тең, ұрып соғу, жаңағы нөл төзімділік дегенге. Солай емес пе мәселе? Екінші кезекте, жаңа үшінші кезекте бұл заңды тұрғыдан алатын кезде қысқа-нұсқа. Заңды тұрғыда, мысалы, қазіргенде бізде ер адамдарға қарсы заңнамалар көп күшіне еніп жатыр. Оны айта берсім өте көп, мен оны айтып бере аламын. Ер адамдарға қарсы, олар қазір мысалы қолданатын болса, олар ұтылады, ол не сот процесі болсын, қайда болса да. Ол бір. Екіншіден, әр адам біріншіден бізде ешкім қоғам үйретпейді әйел адамды ұрсын соқсын деп, мен білмеймін қай жерден шығарып жатқан, ондай нәрсе бізде жоқ. Бұл дегеніміз адамдардың есейген кездегі проблемалардың туындағаннан шығатын бір зат сияқты да, осындай финансылық тұрғыдан, медиа тұрғыдан. Сол себептен бұл жерден әрине заңмен жұмыс істеу керек, бірақ бұл жерде тағы да психологтардың көмегі өте қажет. Осы мысалға біз жазалай береміз, ажырасқандар көбейе береді. Психологтардың көмегі өте қажет дегеніңіз өте дұрыс. Бізде агрессорлардың көбісі... Жоқ, осы күші, Ақмарал ханым, мен кешірім сұраймын. Бізде аз уақыт қалғаннан кейін мен қысқа нұсқа сұрақтарды қойғым келіп отыр. Мысалға профилактиканы алайық. Профилактика деген қалай өзі бізде? Қалай жүргізіледі? 87 мың қояды, қателеспесем, хаттама толтырылған екен. 87 мың қорғау нұсқасы жазылыпты. Көз алдарыңызға елестетіп көріңіздерші, полиция қызметкер келеді, қорғау нұсқасын береді, Мен түсінбейтінім, полиция қызметкері қалай профилактика жүргізеді, Ержан мырза? Айтыңызшы, профилактиканы қалай жүргізеді? Келді, қорғау нұсқауын берді қолына, жақсы бір уақыты болса, бір шай ішіп кетеді. Полиция қызметкер, бізде жедел уәкілдер жоқ, полиция қызметкер тергеушілер онсыз да жетпей жатыр, полиция қызметкерлер жетпейді деп өздеріңіз күн сайын дабыл қағасыздар. Қалай профилактика жүргізеді? Меніңше, немесе сіздіңше, профилактика қалай жүргізілуі керек? Профилактика қалай жүргізілуі керек? Ескерту беріледі ғой. Ескерту берілгенге сол ескертуді агрессор ваучер ретінде қолданып,
тегін психологиялық көмек алу мүмкіндігіне ие болу керек. Ескерту берілді, ал полиция, бізде оныңыз да полиция психолог емес. Коуч емес, медиатор. Біз мына психологтардың... Полиция деген ол уже жазалаушы орган. Ереке. Ол жазала көрсетті. Енді алдын, келесіде қайталанбау үшін, бұны ваучер ретінде сен мұны 10 психолог, 20 психолог таңда қалағанына көрсет, олар саған тегін қызмет көрсет. Бізде қоғамдық ұйымдар бар ғой. Сондай бір механизм болатын болса, ол профилактика жақсы. Ержан мырза, біздің дала қазақтар мен қала қазақтары дегеніміз дұрыс шығар. Мысалға, қалаға енді көшіп келген қазақтарымыз әлі күнге дейін психологқа баратын адамды бір жынды адам сияқты көруі мүмкін. Бұрын сондай еді. Қазір жоқ. Сонда қазір проблема әлі түбегейлі өзгерген жоқ. Әлі түбегейлі өзгерген жоқ. Өте жақсы өзгеріп жатыр бірақ. Иә. Дегенмен де осы психологтардың жұмысын дөту керек сияқты меніңше. Мысалға енді адам қалаға келеді, жалғыз сұрайды, отбасында трагедия. Оның үстіне мысалға ер азамат басынан өтіп жатқан сондай бір қайғылы жағдайлар, мысалға үйдегі проблеманы досына барып айта алмайды. Құрбысына барып айта алмайды. Анасына екі есе барып айта алмайды. Ол бастан барып айта алмайды. Ол кімге бару керек? Сіздерге бару керек. Сондықтан осы мәселе жолға қойылу керек секілді. Біздің қазіргі жасап жатқан осы тұрғыдағы жұмыстарымызды айтып кетейінші. Ержан мырза өте жақсы айтып кетті. Біз өткен жылдың бірінші наурызынан бастап халықаралық тәжірибені іске асырып жатырмыз. Қазір пилоттық жоба еліміз бойынша жүріп жатыр. Ол АДАРА деп аталады. АДАРА дегеніміз, иә, ол агрессорлармен, біз осы уақытқа дейін агрессорлармен біз тек қана репрессивтік тұрғыда ғана жұмыс жасап келдік. Оларды жазалап, жаңағындай жауапкершілікке тарту. Бірақ олармен басқаша жұмыстар жүргізілген жоқ. Тек қана жәбірленушіге көмек көрсетіп келдік. Қазір біз агрессорларға көмек көрсетуді жүзеге асырып жатырмыз. Қалай көмек көрсетіледі? Жаңағы АДАРА пилоттық жобасы бойынша агрессорлармен психологтар жұмыс істеп, психологиялық коррекция өткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни жаңа сіздер айтып кеткен 15 күнге, 25 күнге қамалған арнайы қабылдағыштардың ішінде үкіметтік емес ұйымдардың психологтары барып, психологиялық жұмыстар жүргізіп жатыр. Және бұның барлығы қазіргі таңда ерікті түрде, егер жаңағы құқық бұзушы өзі ерікті түрде келіссе ғана онымен жүргізіледі. Ал біз қазір алдағы қабылдағы жасап жатқан заң жобасында біз соны мәжбүрлі түрде соттың шешімімен психологиялық коррекциядан өткізетін қылуға рахмет. Жаңағы айтып кеткен Жанұр ханым, қысқаша түйіндесеңіз, бір бір ауыз қымбат пікірлер бітейік. Жанұр ханым, бір бір екі сөйлемнен айтайық, әрқайсымыз сонымен хабарымызды аяқтаймыз. Адамның агрессорға айналғанын күтпей, агрессорға айналғаннан кейін профилактикалық жұмыс жасатпай, о бастан қыз дәл сен сияқты тұлға адам, оны тең адам ретінде көр деп қарауымыз керек. Сол кезде оған қарсы агрессия да тұрмыстық зорлық-зомбылық та болмайды, егер де тең дәрежеде көрсе. Аржан мырза, жарларыңызды дұрыс таңдаңыздар және де өздеріңізді дамытыңыздар. Ержан мырза, полиция да психолог та керек әрине, бірақ дегенмен біз қазақ қашанда туысын, бауырын, туысқанды қарым қатынасқа мән берген адамбыз. Бір ағаның інісіне айтқан сөзі, бір әкенің баласына айтқан сөзі әлде қайда психологтан да полициядан да әсерлі болуы мүмкін. Сол үшін туысқандарымызға назар аударайық, көршімізде болып жатқан дүниелерді біліп жүрейік, қоғам ретінде бұны тоқтатуға атсалса. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа нөлдік төзімділік танытуды барлық қоғамнан сұрағым келеді. Бұл алты баланың анасы полиция подполковнигі Ақмарал ханымның айтып жатқан пікірі. Мен де осы пікірге қосылғым келеді. Қымбатты спикерлер, қымбатты азаматтар, қанша жерден заң күшейгенімен отбасыға деген, отанға деген махаббатымыз оянбайынша біз осы шаңырағымызды шайқалтпай істей алмаймыз. Осыны естен шығармайық. Шаңырақ шайқалмау үшін мәселе заңмен емес, мәселе махаббатпен шешілу керек деп ойлаймын. Сау болыңыздар.